Сәлем баршаларыңызға, қалайсыздар? Қымбатты, бір күндік рубрика. Мен бүгін мамам мен папама барайын деп шештім больницаға. Автобус тосып тұрған беті мына жерде тосқан автобусым келіп, автобусыма мініп алдым да и жөнелдім больницаға қарай. Больницаға қарай барып, тапсыратын нәрсемді тапсырдым, қайтадан остановкаға қарай зыттым. Остановкаға зытып бара жатып, остановкада «Семейім, алтын бесігім» деген сөзді оқып тұрсам, автобусым келіп, оған отырып алдым да, фак етіп өз остановкамнан түстім. Остановкадан түсіп, зытып отырып, үйге қарай бет алдым. Ой, мә, қысайы, бірақ та қар жоқ, біртүрлі екен, не екенін білмейсің ғой. Сөйтіп ойланып келе жатқанда, үйдің алдындағы магазинге кірдім де, сол керек заттарымды алдым да, подъездге қарай жол жақындап, есікті ашайын деп жатқан беті подъездің есігін фак еткізіп ашып алдым да, ішке қарай кіріп, лестницамен көтерілдім. Лестницамен көтеріліп, лифтін шақырып, лифтін тосып тұрдым. Қымбатты, бір күндік рубрикасы аяқталды. Ұнаса, лайк басып, подписка жасап кетіңіз.